қайырлы күн баршаңызға бүгін сіздермен бірге осындай керемет сосиски тесте дайындайтын боламыз менімен бірге болыңыздар және видеомды соңына дейін қараңыздар ең алдымен ыдысымызға жұмыртқамызды салып қантымызды салып тұзымызды салып араластырамыз және алдын ала дайындап қойған жылы сүтімізді құйып біркелкі масса болғанша тағы да араластыратын боламыз менің ютуб арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қоңыраушаны басып кетіңіздер алдағы уақытта көп, деген жаңа рецепттермен бөлісетін боламын және ашытқымызды салып тағы да араластырып кішкене сұйық майымызды құямыз толық рецепті төменде описаниеға қалдырып қоямын егер көп мөлшерде жасайтын болсаңыздар екі еселеп жасай берсеңіздер болады Бір келкі массамыз дайын болды енді електен өткізіп ұнымызды илейтін боламыз және қолымыздың көмегіменен қатты жұмсақ емес орташа қамыр илейміз қамырымызды осылай илеп бетін кленкамен жауып немесе пакетпен орап ашығанша бір сағат бір жарым сағатқа қалдыратын боламыз міне қамырларымыз ашыды дайын болды ешқандай сулаудың қажеті жоқ кішкене май құйып жіберіңіздер өздеріңізге жаюға ыңғайлы етіп майда бөліктерге бөліп аламыз мен екіге бөліп қалған пакетпен орап қойдым аязып қалмау үшін және майда майда бөліктерге бөліп алдым жаюға ыңғайлы етіп бөліп алған қамырларымызды дөңгелекше етіп илеп қоямыз жайғанда дөңгелек формаға ыңғайлы етіп және жайып шығамыз оқтаудың көмегіменен қатты жұқа болып кетпесін сосискаларымызды алып орап міне пышақтың көмегіменен қамырымызды да сосискамызды бірге кесіп шығатын боламыз дәл осындай рогалик формада жасайтын боламыз. Еді, өте оңай жасалуы сіздерге де жасауға кеңес беремін балаларыңызға ерекше көрінеді сіздер де жасап көріңіздер міне тағы біреуін көрсетіп жіберейін Тестамызды алып рогалигімізді арасына қойып орап ешқандай май судың қажеті жоқ қолымыздың көмегімен жапсырып, пышақтың көмегімен тілшелеп шығамыз міне қалғандарын үш төрт қамырым қалған сгущенкамен рогалик жасадым жұмыртқаның сарысын жағып алдын ала пешімізді 180 сексен градуста қыздырып қоямыз өздеріңіз пештеріңізге қарап көресіздер міне менде дайын болды 25-30 минут пісіріп алдым менімен болғандарыңызға көп көп рахмет ас болсын ұнап жатса лайк басып комментарий қалдырып кетіңіздер қазақша контенттің дамуына өз үлестеріңізді қосыңыздар сіздер жасап көріңіздер ұнайды деген ойдамын сау болыңыздар